Европаның төрт мемлекетінде алты үлкен концерт бердік. Бұл жоба халықаралық деңгейдегі жоба, өйткені бұны ұйымдастырушы түркі мәдениетін дәріптейтін түркі тілдес мемлекеттердің барын жаңағы жиынтығы жинап ұйымдастыратын Түрксой халықаралық ұйымының жобасы болатын. Бұл биылғы жылы бұл жобаға Қазақстан, Әзірбайжан, Түркия және Қырғызстанның әртістері қатысты. Болдық. Ең бірінші Венгрияда болды. Венгриядағы концертіміз біздің Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне орай, үлкен мереке орай, Венгриядағы Қазақстан елшілігінің үлкен қабылдауында жеке, тек қана қазақстандық әртістер болып концерт бердік. Бірінші концертіміз. Екінші концертіміз сол күні кешкісін жаңа әріптестерімізбен бірге үлкен концерт бердік. Одан кейін біздер Хорватияда болдық, сосын Босния и Герцеговинада болдық және Сербияда болдық. Осы мемлекеттерде үлкен концерт бердік.